Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді әрі жұмсақ, ауызда еритін кекстің рецептімен бөліскім келіп отыр. Ол үшін достар, егер сіздерге ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар деп айтқым келеді. Шаймен, кофемен ішуге өте жұмсақ кекс, яғни жасап көріңіздер. Ол үшін алдымен бізге қант, жұмыртқа, қобызтқыш және 5 қасық сүт қажет, және май, ұн қажет болады. Қажетті құралдардың граммдарын бәрін осы видеоның астына жаздым. Алдымен жұмыртқамызды миксерлеп алып, одан кейін қантымызды қосып миксерлейміз. Одан кейін яғни миксердің өте кішкентай жылдамдығымен араластыратын боламыз, және қобызтқышымызды, сүтімізді құятын боламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Онан кейін сары майымызды салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Барлығын жақсылап миксердің жай көмегімен араластырып, онан кейін ұнымызды, яғни електен өткізіп алып, аз-аздан салып отырып, миксерлеп алатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін пешімізді қыздырып қоятын боламыз. Және де осылай формаға барлығын, менде 2 қасықтай кетті, әр формаға салып шығатын боламыз. Мінекей достар, осылай салып қызып тұрған пешімізде 180 градуста 20 минуттың ішінде өте дәмді кекс шығады. Мінекей достар, қарап көріңіздер. Егер де қатты бетін қыздырмайтын болсаңыздар да өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Және де каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға үлкен рахмет.